үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін шығыстың ауасын тазартып, емі жоқ ауруларға дауа болар дәріздейміз. Жасанды зияткерлік жанға дауа. Компьютер дәрінің жаңа түрін іздестіріп жатыр. Шығыстың ауасы таза болу керек. Өскемен өнертапқышы өндірістік сүзгі құрастырып, тапсырыс қабылдап жатыр. Жасанды зияткерлік ғылымның барлық саласында қолданылып келеді. Әсіресе медицинаға қатысты жаңалық көп. Британияның Benevolent Eye компаниясы қуатты компьютерлер арқылы дәрі жасайды. Жүйке жүйесін зақымдайтын ауруға қарсы тұрамыз дейді. 1 миллиард 700 мың ақш доллары. Ағылшын стартапы осындай сомаға бағаланып отыр. Benevolent Eye тұманды Альбиондағы жаңа дәрілер әзірлеумен айналысатын болашағы зор жеке компания саналады. Мұндағы ғалымдар мен фармацевттер жасанды зияткерліктің көмегіне жүгінген. Олар адамдарға қарағанда өте белсенді болып келеді. Сондықтан қандай көлемде ақпарат болса да зерттейді. Сосын алынған мәлімет негізінде ем қонбайтын дерттерге қарсы қажетті дәріні жасап шығаруға қауқарлы. Жасанды зияткерлік мәліметтер базасындағы көлемді ақпарды сұрыптайды. Әдебиет көзі патенттік құжаттар базасын сүзіп отырып, жаңа қоспалардың қасиетін шығарып береді. Бұл уақыт үнемдеуге сеп болды. Тіпті ескі препараттардың орнына жаңасын ұсынылады. Және де адамдарға қарағанда әлдеқайда тез жұмыс істейді. Мысалға, Шеффилд қаласында жүргізілген тәжірибе нәтижесінде компьютердің амиотрофикалық ұмытшақтық деп аталатын аурумен байланысты зерттеулері тиімді болып шыққан. Қазір бұл індетке қарсы екі дәрі бар. Оның бірі 1995 жылы, ал екіншісі биыл жасалған. Мұндай дертке жыл сайын 140 мың адам шалдығады екен. Мамандар, роботтар, ғалымдар мен дәрігерлерді ауыстыра алмайды, бірақ уақыт пен қаржыны үнемдеуге үлкен көмек дейді. Роботтардың адамдардан тағы бір артықшылығы зерттеу кезінде қисынға келмейтін теориялар шығарып уақытты сарп етпейді. Олар тек жиналған деректер негізінде нақты болжамдар жасайды. Сондықтан қазір мұндай тәжірибелерге көптеген ірі компания мүдделі. Өскемен тұрғыны өндірістік қаланың басты мәселесін шешіп берді. Владимир Кузьмин ауаны газдан ғана емес, шаңнан да тазартатын қондырғы жасапты. Қондырға, ірі металлургиялық кәсіпорындар, жылу орталықтар мен тау-кен өндірісінде қолданылады. Сүзгіні әзірлеп оны құрастыруға 1,5 жыл уақыт кеткен. Кузьминнің арнайы білімі жоқ екен, бірақ бұл кедергі емес. Өзі сияқты достары көмектесіпті. Қондырғы жайлы мәлімет құпия сақталады, бірақ құрастырушының айтуынша өндірісте жоғары технология мен шетелдің қымбат механизмдері қажет емес. Бар болған отандық өндірістік сүзгі, су, жылытқыш, сорғы, вентилятор мен шаң сорғыш. Тазалау жүйесінің қарапайымдылығы, тиімділігі мен экологиялық тазалығын ескерсек, нарықта бұған тең келер қондырғы жоқ. Атмосфераға зиянды қалдықтар тасталмайды. 125-150 метр болатын ұзын құбырлар түтін мен газды мына қондырғыға өңдеуге жібереді. Өскемен өнертапқышы қажетті мәліметті ғылыми мақала техникалық кітаптан алған. Ірі кәсіпорын жұмысшыларымен кеңесе отырып жасаған. Кузьминнің айтуынша қондырға оны 100% тазалап шығарады. Патент рәсімделді. Қондырға көптеп өндіріліп жатқан жоқ. Бірақ тапсырыс берушілер қазірдің өзінде бар. Көп адам келді. Қытай, Ресейден келіп сұрағандар бар. Станок не өндіріс болмаса да қондырғыны қолдан жасап алдық. Өнертапқы шанасын жерлеген соң сүзгі жасау керек деген шешім қабылдайды. Анасы қатерлі ісіктен көз жұмған. Құрастырушының айтуынша күндердің бір күнінде Өскемен халқы болашақта таза ауамен тыныса алады. Ендеше шығыстағы өндіріс орындарында оның қондырғысы жаппай қолданылуы керек. Бүгінгі осы. Хай-тек бағдарламасының хабар 24 телеарнасынан тамашалаңыздар. Қаперіңізде болсын. Егер сіз технологиялық стартап негізін салсаңыз, немесе жоғары технологиялық әрі пайдалы жоба жасасаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады. Сау болыңыздар.